сәлеметсіздер. ұбт ға дайындық ағылшын тілінен ары қарап жалғастырамыз. 17-ші сұрақ. Дұрыс толықтырыңыз. Мына жерде дұрыс нұсқаны таңдайсыз. Is made of milk and sugar дейді. Басында не болады? A мен E-нің ішіндегі дұрыс жауабын пауза басып теріңіздер. Ха, ойландыңыздар ма? Жауабы A. Ice cream is made of milk and sugar болады. Себебі бұл жалпылама. Жалпылама мәлімет болған кезде ice cream саналмайды деп берейік. Және де ice cream is made of жаңағы балмұздақ жасалды деп изленістеліп тұр. Көпше болмайды ол, одан кейін the болмайды, белгілі бір мороженойды айтқан жоқ, жалпылама айтып тұр. Одан кейін A болмайды, себебі ice cream деген кезде I дауысты, дауыстының алдына article A қолмайды. N болмайды, себебі тек қана белгісіз кез келген бір мороженой емес, жалпы мороженойлер туралы мәлімет болып тұр. A, ice cream is made of milk and sugar болады жауабы. Жақсы, сау болыңыздар. Осымен видео аяқталды. Білімді кезде арнасына тіркеліп, ұбт-ға бірге дайындала беріңіздер. Видеоға төмен өз ойларыңызды білдіріп, комментарий жазып, және лайк басып қойыңыз. Сау болыңыз.